Ал Кеншілер қаласындағы медициналық мекемелердің жұмысы қалыпты. Бүгінде қалалық ауруханада 269 науқас ем қабылдап жатыр. Ал перзентханада 27 әйел жатыр. Қазіргі уақытта екібастұз ауруханаларындағы температуралық режим 20-25 градус шамасында. Науқастардың жағдайы тұрақты түрде бақылауда, деді тиісті мекеме өкілі. Бірнеше науқас облыс орталығына жеткізілген. 13 науқасты облыс орталығына жіберді. Олардың жағдайы орташа, сондықтан алдын ала сақтандырып, облыс орталығына жеткізуді шештік. Психикалық денсаулық орталығында температура төмен болғандықтан 26 науқас облыс орталығына жіберілді. Температуралық режимге сағат сайын мониторинг жүргізіледі. Алайда емханалардың алдағы уақыттағы температурасы алаңдатпай қоймайды. Әрине, алаңдататын жалғыз нәрсе ауруханадағы температура. Әзірше динамиканың нашарлауы байқалмайды. Жалпы тәжірибедегі дәрігерлер мен педиатрлар, терапевттер қабылдау жүргізіп жатыр. Ал перзентханаларда қазір 27 әйел жатыр. Ондағы температура қалыпты. Екібастұз қаласында пациенттерді қайта орналастыру жағдайы үшін 8 көлік дайын. Жанасыл Серікбол, Ертіс ақпарат.